Облыста коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың бүгін 68-і жазылып үйлеріне жіберілді. Жалпы облыста COVID-19 ауруын 2451 адам жұқтырып, оның 60% емделіп шықты. Бұл туралы бүгін әлеуметтік желіде облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов тікелей эфирде мәлімдеді. Облыстағы жағдайды бірқалыпты деуге әлі ерте, сондықтан облыстың бас санитарлық дәрігері демалыс күндеріне уақытша шектеу шараларын қатаңдату туралы қаулыға қол қойды. Жағдайды тұрақтандыру мақсатында жұма, сенбі, жексенбі күндері қоғамдық тамақтану, сауда орындары, базарлар, саябақтар, туризм нысандары 24-ші шілде сағат түнгі 12-ден 27-ші шілде сағат түнгі 12-ге дейін және 31-ші шілде сағат түнгі 12-ден 3-ші тамыз сағат 12-ге дейін жұмыстарын тоқтатады. Ал демалыс күндері қоғамдық көліктер мен халыққа қызмет көрсететін орталықтарда жұмыс істемейді. Қатаң карантин болады. Ол дегеніміз не үшін? Осы тоқтату үшін, контакттар тоқтату үшін, індеттің өсуін тоқтату үшін жасалып жатқан шаралар. Бұны бәрі жұртшылық түсіністікпен қарау керек. Әйтпесе больницаның жаңағы саны да, койка жаңағы жататын жерлерде әдейін жетпейтін болады. Денсаулық сақтау саласын кішкене көмекші жасау керекпіз. Облыс әкімінің орынбасарының айтуынша, үш бағытта жұмыс істейтін мониторинг топтары құрылған. Олар дәрі-дәрмек бағасын, көрсетілетін медициналық қызметін, сапасын бақылауға алып, мәселенің анық-қанығын анықтайды. Бірінші мониторинг тобы ол жаңағы аптекаларда дәрі-дәрмектің бар жоғы. Сосын бағалары. Дәрі кезет деген мобильдік приложение бар. Сол приложенде әр дәрінің, 41 дәрінің социально важный дейді, әлеуметтік маңызы бар. Сол дәрілердің бағасы көрсетілген. Қанша олар тұру керек. Егер ол бағадан көбірек болса, или асса, біз онда барып, оларды ол мәселені шешетін боламыз. Екінші топ, ол жаңағы медициналық көмек көрсету сапасына бағалау жасау. Мысалы, сізде медициналық мекемеде осы ауырсаңыз, сізге көмек көрсетпесе, бізге хабарласып, қандай поликлиникада, қандай емханада сондай жағдайлар болып жатыр. Ал үшінші топ карантин режимін бұзған азаматтарды анықтайды. Бұл топ 2 күнде 50-ге жоқ заң бұзушылық дерегін анықтап, әкімшілік жауапкершілікке тартты. Облыс әкімінің орынбасары тұрғындарды карантин талаптарын қатаң орындауға шақырады. Жанбота Естайқызы, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.